Қостанайда 5 азамат өңір аумағы мен Астанада жалған ақш долларын сатқан. Шарапиев валюта тауып әкелумен айналысса, Қостанай облысының аумағында сатуды Жакупов және Шаймерденов, Астана аумағында таратуды ерлі-зайыпты Берді Мұратовтар жүргізді. 30 мың ақш доллардың 28600-і сотқа дейінгі тергеу барысында анықталып тәркіленді. Аталған қылмыстарды жасаған үшін сотталушыларға жалған ақша немесе бағалы қағаздар жасау, сақтау, алып өту немесе өткізу бабымен, сондай-ақ жәбірленушілерді алдау фактілері болғандықтан алаяқтық бабы бойынша айып тағылды. Сот үкімімен Шарапиев ең төменгі қауіпсіздік мекемесінде 5,5 жылға бас бостандығынан айыру жазасына, Шаймердинов пен Жакупов орташа қауіпсіздік мекемесінде 5,5 жылға дейін, Берді Мұратовтар жұбайлары шартты түрде 5 жыл 2 айға бас бостандығынан айырылды. Агенттік мемлекеттің қаржылық қауіпсіздігіне нұқсан келтіретін көлеңкелі экономика саласындағы қылмыстар фактілерін ашуға бағытталған іс-шараларды жалғастыратын болады.